Кеш жарық, эфирде Парасат Майданы, студияда жұмыс істейтін мен Дархан Әбдіктөленұлы. Ал менің бүгінгі қонақтарым тарихшы Жандос Медетханов және экономист Сапарбай Жұбаев. Қош келдіңіздер. Қош келдік. 1946 жылы Токио қаласында Токиялық процесс деген атпен есте қалған сот отырысы басталды. Әскери қылмысқа кінәлі адамдарды жазалау. Трибунал дейді ғой. Трибунал. Бірақ трибуналға тек қана әскери адамдар қатысады. Бұл жерде әскери емес адамдар да болды. Мен соғыстың әсері болғаннан кейін азаматтық тұлғалар да болды. Көпшілік Нюрнберг процесін жақсы біледі. Ұлтшыл социалистік Германияның партия басшылары әскери соғыс қылмыскерлері жауапқа тартылған, кең таралған ол туралы ақпарат, ал Токио процесі туралы жұрт көп біле бермейді. Алайда Токио процесі бүгінгі әлемнің келбетінің қалыптасуына өзінің зор үлесін қосты. Дұрыс қой, иә? Енді бұл жерде мен сәл бір нәрсені түсіндірейін. Кеңес өкіметі негізінен немістермен соғысты. Ал жапондармен соғысқа ең соңында бітіп болғаннан кейін, жаңа атом бомбасы түсіп болғаннан кейін бір ай қатысты десек қой. Сондықтан кеңес дүниесінде осы жаңа Токио процесінің бір маңызы болған жоқ десек те болады. Қазір онда мен бұл тақырыпты жалғастырамын. Сізге қарсы пікір айтамын, бірақ алдымен қысқаша бейнематериал тамашалап алайық. Екінші дүниежүзілік соғыс аяқталғаннан кейін Американың капитуляциясына өткен Жапонияда түбегейлі саяси өзгеріс орын алды. 1946 жылдан бастап 1948 жылға дейін бұл елде бүкіл әлемнің назарын бұрған Токио процесі басталды. Яғни соғыста әскери қылмыс жасаған Жапонияның 29 басшысы мен генералы пропагандисі сотқа тартылды. Процесті Америка, Қытай, Ұлыбритания, Австралия, Канада, Франция, Кеңес одағы, Үндістан, Нидерланды мемлекеттері бақылады. Екі жылда 818 ашық сот отырысы қаралып, трибуналда 1194 адам куәлік етті. 1356 құжат оқылды. Жапонияның экс-премьер-министр мен жеті шенеунік өлім жазасына кесілген. 10 айыпталушы өмір бойы бас бостандығынан айырылды. Ал үшеуі ұзақ жылға түрмеге тоғытылды. Екі шенеунік сот процесі жүріп жатқанда жан тапсырған. Бір айыпталушы ұсталатын күні өзін өлтірді. 1955 жылы елде жылымық орнап, өлім жазасына кесілмеген тұтқындардың барлығы бостандыққа шығады. Екеуі саяси қызметке оралған. Сәке, мен сізге бір қарсы пікір айтайын. Сот барысында әскери қылмыстардың тергеуі Манчжуриядағы соғыстан басталады. Бұл Германиямен соғысқа дейінгі кеңес үкіметі мен Жапонияның арасындағы соғыс. Сол кезден басталады соғыс. Біріншіден. Екіншіден кеңес үкіметі қанағаттанбағаннан кейін Токио процесінің нәтижелерімен. Ал оның саяси астары бар. Кейін Хабаровск процесі ұйымдастырылады. Ол өзінде. Сондықтан кеңес үкіметінің толық қатысы болдық. Кеңес үкіметі үлкен қызығушылық танытты бұл процесқа. Бірақ нәтижесіне әсер ете алмады. Бірақ дегенмен, Жандос, сізден бастағым келіп тұр тарихшы ретінде. Кейінгі әлемнің қалыптасуына осы Токио процесінің маңызы қандай болды? Әрине, бұл Токио процесі соғыс кезіндегі әскери қылмыс деп алғанымен, бірақ та бұл кең мағынада қабылданған, қарастырылған іс болды. Мысалы, Нюрнберг процесімен салыстырған кезде, дегенмен Нюрнберг процесінің енді бұған дейінгі бұл прецедент қой, Нюрнберг проценті. Қылмыстарды категорияға бөлу, мысалы, үш категорияға бөлу. Дәл сондай принциппен алып келді, бірақ та мынау Токио процесіндегі қылмысқа тартылған адамдарды қарасаңыздар, олардың ішінде, мысалы, бірнеше Жапонияның премьер-министрі болған. Мен тіпті атап өте аламын. Төрт премьер-министр болды. 12 экс-министр болды, 2 елші болды, және 9 жоғары штабтың мүшесі генерал болды. Қарап отырсаңыздар, әскерилердің санынан қарағанда азаматтық деп айтайық, иә? Сондай қызметті атқаратындардың саны басым болып тұр, бұл біріншіден. Бірақ өзіңіз білесіз, ол кезең, соғыстың алдындағы кезең, 30-шы жылдар, Сёдо кезеңі деп атайды, ұмытпасам жапондар өздері, иә? Бұл жалпы әскери партияның билікке келген кезі ғой. Соғыс партиясының, мына осы соғысты қолдайтын. Ол кезде мына министрлар да, премьер-министрлар да соғысты уағыздаушылар болды. Соғыс партиясы есептелді.
Иә, әрине, бірақ та енді мен анау сырт көзге қарағандағы нені айтып отырмын. Мысалы, сіз мысалы оқып жатсыз қазір, иә? Мысалы, біреу алады да қарай салады, мына жерде мынандай болған екен деп қарайды. Бірақ та дәл сіз айтып отырғандай, шынымен де сондай. Мысалы, Жапон, егер де фашизмі деп айтатын болсақ, герман нацизмі, итальян фашизмі деген сияқты, иә? Жапонияда ол қандай ерекшелігі неде болды? Зайбатсулар, ірі концерндер, қаржы өнеркәсіптік топтар, сонымен бірге әскери топтар. Сонымен бірге олардың идеясын әртүрлі тұрғыдан ультра ұлтшыл деп айтайық. Міне солардың арасынан шыққан топтар, міне осы үшеуі негізіне бірге отырып, Жапон фашизмінің, милитаризмінің бүкіл негізін жасап, оның билікке келуін жасап шыққан шын мәнінде. Өзіңіз айтқандай, бұлардың барлығы артында кімдер тұр? Бұлардың барлығының артында өзіңіз айтқандай әскери идеология жатыр. Оның барлығын қайда алып барады? Оның барлығы сол самурайлық этиканың төңірегінде шығады. Мінекей, дәл осы жерде біз айтамыз. Осы сот процесінде сотталған адамдардың бірінің аты Сюмэй Окава. Естіп едіңіздер? Философ. Былайша қарасаңыз, әскери қылмысқа тікелей қатысы жоқ. Бұйрық бермеген. Философ, бірақ Сюмэй Окава деген адам сотталды. Неге сотталды? Бұл кісінің өзі өмірбаянына қарап отырсақ, сіз айтып отырған негізі, Жапония агрессия жасаған Қытайдың Конфуций идеясымен соны оқып, соны зерттеген үнді философиясын жақсы білген азамат бұл. Бірақ та кейіннен мына ультра ұлтшыл деп отырмыз ғой жапондық, иә? Соның идеологиясын жасауға қатысқан адамдардың бірі, соның басы қасында тұрған адам. Бұл оңшыл да, солшыл да ұлтшылдарды біріктіру керек дейді. Осында идея көтерген азамат. Бұл былайша айтқан кезде қалай айтамыз, теневой Геббельс деп айтайықшы. Теневой Геббельс деп атайды, бірақ бұл Геббельстен сәл бөлік. Өйткені бұл таза ұлтшылдық. Кокутай деген идеология бар. Сол кезде мынау Окавалар қалыптастырған Кокутай дейді. Бұл ұлттың тәні деген сөз. Ұлттың тәні. Бұл жапондар ерекше халық. Иә, басқа халықтан қарағанда артықшылығымыз бар. Бұлар енді артықшылық деп айтпайды. Өйткені бұлар енді тұрпайы ұлтшылдар емес қой. Бірақ бұлар айтады, біздің ата тегіміз, қанымыз таза, біздің рухымыз биік. Үш тірегі бар. Кокутай идеясының үш тірегі бар. Біріншісі бұл дәстүрлі өмір салты. Дәстүрді сақтау. Екіншісі бұл саяси жүйе. Демек, бұларда көшбасшы бар, ел басы бар. Иә? Император. Император бұларда, иә. Император жаңа күн құдайының тікелей ұрпағы деп есептейді. Сосын ең бастысы бушидо. Жапондардың бойындағы жауынгерлік рух. Бұларды мысалы Қытайдан, Корейден, басқалардан ажырататын біз самураймыз. Біздің этика, самурайлық этика дейді. Қазіргі қазақ қоғамындағы идеологияларды есіңізге түсіре ме? Енді жаңа тектілік деген келеді. Кез келген кішігірім ұлтта да осындай өзінің тектілік, өзіміз артықшылығымыз, өзіміз басқашамыз дейтін пікір бар. Мен бұны бір мысалы қысқана уақыт болса айтайын. Адыгей деген кішкентай халық бар, мынау Краснодар өлкесінде деген. Сол жерде барғанымызда бір адыгей жігіт өздерінде бір Европаның үшінші бронза чемпионы болған ба, әдеге болған екен. Сол жаңағы бір 5-6 күн құлағымыз жеді де, бұл әдеге халқының ең сондай несі деп. Сондықтан мен ойлайым, кез келген халықта бұндай жаңағы мен тектілікпін деген бар. Енді жапондардікі несі бұны күнә деп айтылады, олар сол тектілігін басқа көрші халықтардың басып алуға қолданды. Ең қызығын айтайын мен сіздерге. Мынау Токио процесі видеосы бәрі сақталған ғой. Сонда Сюмэй Окаваның ана алдында отырған бұрынғы Жапонияның премьер-министрін басынан ұратын жері видеосы қалған. Бірінші күннен бастап жаңағы жапондарда самурайлық рухты дәріптеген, билік басындағыларға жаңа өзінің идеяларын жүзеге асыртқызған Сюмэй Окава процестің бірінші күнінен бастап бір қызық нәрселер істей бастайды да, бұны психиатриялық экспертизаға береді. Жаңағы бушидоны дәріптеген адамды сөйтсе есі ауысқан болып шығады. Шизофреник болып шығады. Сөйтіп бұл өлім жазасында кесілмейді. Бұл психбалинцияға түскенінің арқасында тірі қалады да 49-шы жылға дейін психбалинцияда отырады. Психбалинциядан шыққаннан кейін алғашқы болып Құранды жапон тіліне аударады.
29 істі болған адамның ішінде қалай айтсақ болады? Психологиялық ауытқулықпен деген шыққан адам ғой, әйтпесе мысалы жетеуі өлім жазасына кесіліп, қалғанын әртүрлі мерзімге, түрмеге жабылуға кесілген ғой. Дәл осы сіз айтып отырған енді шынымен де қызық мысалы. Бірақ та енді бағанағы жоғарыда өзіңіз айтып кеткен мысалы батырларды дәріптеу деген, енді мен мысалы айтар едім. Мысалы қазақтың тарихын алып қарайтын болсақ, біздің қазақтың тарихында қазақ хандығының тарихын айтатын болсам, басқа ары қарай бармай ақ қояйық енді. Біздің қазақ хандығы сондайлық бір көршілерге өте көп өз тұсынан бірінші болып агрессия жасамаған. Біздікі мысалы, біз Қабанбайды өзіңіз айтқандай, қанша барлығын дәріптеуіміз керек, Бөгенбай болсын, Шақшақ Жәнібек болсын, Наурызбай, Райымбек. Оны мен мысалы өз ойым, қазақтың батыр ретінде отан жерін қорғаған адам ретінде олар не істелу керек дейді, дәріптелу керек деп ойлаймын. Сіз айтып отырғанда оның бәрін білу керек. Саясаткерлер, тарихшылар мен ғалымдар мен саясаткерлер бір фактін екі түрлі пайдаланады. Әрине. Әрине, өзіңіз білесіз. Жапондар бұлар соғысты бастаған кезде, бұлар біз басқа ел жаулап аламыз деп бастаған жоқ. Біз азат етеміз, босатамыз. Біз шығысты сол кездегі батыстың империалистік батыстың ықпалынан біз Қытайды құтқарамыз деп кірді олар Манжурияға. Жаулап аламыз деп емес. Дұрыс қой. Сондықтан идеологтар және тарихшы ғалымдар бұлар бір фактіні әртүрлі бағалайды. Ол енді ұран ғой жапондардың сол кезде сіз айтып отырған ұрандары. Кеңес үкіметінің басты наразылығы Токио процесіне қандай болды білесіз ғой, иә? Тек қана кеңес үкіметі емес, басқалар император Хирохитоны жауапқа тарту керек еді, американдықтар жол бермеді. Неге деп ойлайсыз сәке? Себебі Американың жаңағы Перл-Харборға шабуыл жасап соғыс басталды ғой. Сол кезде америкалықтар шынын айтқанда түсінбеді. Не үшін бұл Жапония сондай жерден келіп осы соғысты бастап, біздің не айыбымыз бар дегендей бір таңданған жайда қалды да. Бірақ олар жаңағы ол кездегі мынау кең алып бара жатқан коммунистік жүйеге қарсы жүйені қолдау. Потсдам неге бірден Черчилл бірден жаңағы не дейді ауысып түсті? Себебі Черчилл ол кезде бірден айтты, біздің дұшпанымыз бұл Германия емес, біздің дұшпанымыз Совет Одағы болады. Негізгі өзі бастапқы мақсаты да Германияны Совет Одағына қарсы ұрыстыру еді. Оның енді ол онысына жетті. Сол мәселеде Америкада сол Жапониямен ұрысамыз, Жапонияны тасылған шығарамыз деген ой жоқ еді олардың. Сөйтіп олар жаңағы неге Перл-Харборға түскеннен кейін ол соғыс жариялауға мәжбүр болды. Олар жаңағы Филиппин өздерінің енді келіскен мемлекеттерінде, Австралияда, жаңағы Гвинеяда өте үлкен соғыстарды алып барды. Бірақ Жапонияны бір қырып жібереміз деген ой жоқ, тек қана жауапты осы соғысты үгіттеген адамдарды ғана соттау мәселесі. Қысқасы, демократия бар еді оларда. Қырғи қабақ соғыстың басы әлемнің екі лагерге бөлінуі. Дұрыс. Және Жапонияны кеңес үкіметінің ықпалынан сақтап қалу керек болды да, өзінің саяси ауқымында сақтап қалу керек болды. Дұрыс па? Дұрыс, иә. Олай болса, біз қысқаша бейнематериал тамашалаймыз да, хабарымызды жалғастырамыз. Гитлердің коалициясында соғысқан Жапонияда екінші дүниежүзілік соғыстан кейін үлкен экономикалық, саяси, моральдық, репутациялық дағдарысқа ұшырайды. Өздерін әлемдегі ең ықпалды еліміз деп санаған жапон ұлтының бойында үлкен комплекстер пайда болып, екінші сорттағы халық ретінде сезінеді. Алайда 1960 жылы Жапония әлемдегі индустриясы ең озық дамыған мемлекетке айналды. Мемлекет бұрынғыдай бар потенциалын қару-жарақ пен территорияларды жаулауға емес, адамдардың білімі мен ғылымның дамуына жұмсайды. Жапондықтар тоталитарлық өткенмен бір жолата қоштасып, демократиясы мен экономикасын дамытуға күш салады. Бұрынғыдай мемлекеттік бюджеттің 80% әскерді күшейтуге емес, адамдардың өмір сапасын көтеруге бөлінеді. 1947 жылы жапондықтар орташа есеппен 50 жыл өмір сүрсе, қазір бұл көрсеткіш 87 жылға көтерілген. Санаулы жылдар ішінде экономикасы бойынша Франция, Англия, Италия, Канаданы басып озып, әлемге ақштан кейін екінші орынды иеленді. Осылайша жапондықтар экономикасы бай, демократиясы мықты мемлекетке айналу арқылы соғыстан кейінгі жарақаттар мен комплекстерін жеңді. Мынау 46-шы жылды енді көз алдымызға елестетіп көрейік.
Жапонияда экономика күйреп жатқан жоқ. Жапонияда экономика жоқ. Тас талқан шыққан мемлекет. Жермен жексен болған мемлекет. Қайыршы ел. Дұрыс па? Жеңілген ел. Рухы жермен жексен болған ел. Екі атом бомбасынан қалған ел. Екі атом бомбасы түскен ел. 20 жылдың ішінде әлемге ғажап нәтиже көрсетеді. 60-66 жылдар. Экономика тұрғысынан. Осының себебі не? Себебі тарихшылар да, экономистер де бұны өте жақсы біледі. Бұл Американың Маршал деген жоспары болған. Яғни сол бұна Батыс Германияны, кейін Жапонияны, басқа да мемлекеттерде Американың еркін экономикасын қалыптастыру мәселесі. Яғни әрбір мемлекетке осында еркіндік беріп, оларға инвестиция жасап, өздерінің, енді біз Американың демократиялық мемлекет деп, қазірде бізді таналамыз, олар өздері де таналады. Сайлау еркін, басқа да нәрселер еркін. Сондықтан солар еркіндік, яғни капиталистік қарым-қатынасты сақтап қалу мәселесі осы бірінші дәрежеде сақталды. Екінші демократия. Қысқасы, сәке. Бір ауыз сөзбен айтқанда Жапония соғыстан кейін толығымен батыстың саяси экономикалық жүйесін қабылдады. Демократиялық республика, мемлекет және бәсекелі экономика. Дұрыс па? Сіздің пікіріңіз жаке. Егер де бұл Жапонияның экономикалық тұрғыдан көтерілуін алып қарайтын болсаңыздар, енді өзіңіз айтып өткен мәселеден бастайтын болсақ, халықаралық қатынастардағы өзгерістер, тенденциялар, иә? Қытайдағы азамат соғысы, Кореяның екіге бөлінуі, иә? Бұның барлығы не болды? Мысалы, дәл мысалы, Европада Америка Құрама Штаттары Грекия мен Түркияға Трумен доктринасының шеңберінде аясында көмек көрсеткен болатын. Ал Жапонияға одан кейін бұлар не істей бастады? Оккупациялық режим деп айтамыз, бас кезінде Макартур басқарған генерал, бұлар толығымен қоғамда алдымен экономикадан бұрын не істеді? Тіпті білім саласына дейін реформа жасады. Американың үлгісінде. Ал Американың сол кездегі технологиясының, экономикасының озық екенін барлығы мойындайды. Оның үстіне Америка екіншілік соғыста бірден бір құдіретті әрі бай болып шыққан мемлекет Америка Құрама Штаттары. Яғни бұл жерде бұлар не істеп отыр? Шетелде жүрген бүкіл 3 миллиондай Жапонды қайтадан депортациялап еліне жіберді. Өзіңіз айтып отырғанда экономика жоқ. Енді сіз сол кезде көз алдыңыз елестетіңіз. Экономика жоқ елге тағы да 3 миллион адам сыртта жүрген Жапон кеп қосылады. Бірақ та бұның феномені енді ол тағы да енді американдықтардан бөлек, американдықтардың көмегі деп айтақшы, одан бөлек кейде мен өзім ойлаймын, жапондардың мынау табиғатында бар нәрсе ма деп ойлаймын. Еңбекқорлық. Егер де мысалы бір корпорацияда жүріп жұмыс істейтін болса, сіз не істейсіз? Өле-өлгенше соған берілесіз. Сода кәдімгідей бір корпорацияның несімен корпоративтік рух деп айтақшы, иә, сонымен жүресіз. Яғни бұл сондай бір ұлттық дәстүрінде санасында жатқан нәрсе ме екен? Мына жерде мінекі бір факт айтқым келеді салыстыру үшін. Жаңа хабардың басында айттым ғой, тарихшылардың бәрі айтады, екінші дүниежүзілік соғыстың себепкері Версаль келісімшарты болды дейді. Өйткені Версаль келісімшарты Германияны және неміс халқының жанын қорлады, рухын қорлады дейді, иә, табан асты қылды дейді. Сондықтан Германия немістер реваншизм идеясымен өмір сүрді, иә. Жапондар да тура сондай қорлықты көрді. Бірақ жапондарда қоғам қалай өзгерді? Мен мысалы бір мысал келтірейін. Жапондардың Юкио Мисима деген атақты жазушысы болған. Нобель сыйлығына 3 рет ұсынылған адам. Енді классик, әлемдік деңгейдегі классик. Юкио Мисима соғыстан кейін ұрпақ қой. Бір сәт өзі қорланып бізді жаңағы дізе бүктірді. Біз жапондар қайтадан бой түзеп тұруымыз керек. Біз өзіміздің жаңағы рухымызды қайрауымыз керек деп жаңағы самурайлық идеологиямен біз ұлт ретінде жаңағы батысқа ақшқа қайтадан қарсы шығуымыз керек деп өзі самурайлық топ құрады. Сөйтіп 1970 жылы әскери базаға шабуыл жасайды. Сөйтеді де әскери базаның қолбасшысын тұтқындайды. Сөйтіп бүкіл бұқаралық ақпарат құралдарын шақыртады. Видеосы бар, барлығы бар оның. Солдаттарды шақырады плацқа. Сосын жазушы адам шешен өзі керемет танымал Жапонияда балконға шығып сөз сөйлейді. Жапондардың рухын ояту мәселесі жөнінде. Бірақ қоғам, тіпті әскерилер, солдаттар соңынан ермейді, ешкім бұның сөзін қабылдамайды. Жаңағы жерде
Жапондарды енді білесіздер ғой, бұларда намысты өмірден жоғары бағалайды бұлар. Юкио Мисима өзіне харакири жасайды. Камикадзе. Иә. Бұл Жапон қоғамының өзгергенін көрсете ме 2-ші дүниежүзілік соғыстан кейін? Өте бір күрделі мәселе. Себебі кез келген халықта, жаңа айттым ғой, бір патриоттар, ура патриоттар шығуы мүмкін. Бірақ халық соның арқасынан еру ермеуі халықтың өзгеруінде емес. Меніңше сол адамдардың алға қойған мақсатының халықтың ойынан шығады ма, шықпайды ма, мәселе осыда. Сол кезде, мәселен, жаңағы 70-ші жылдар дейік па, 60-ші жылдар, Жапония дүркіреп өсіп келе жатыр. Халықтың жағдайы жақсы болып бара жатыр. Енді сол кезде келіп, біз басқа жаққа кетейік, басқа жаққа айтады айналайын, қазір барлығы дұрыс қой, жақсы қой. Керісінше экономикалық жағдай түзелген сайын ұлтшылдығы арта түсетін қоғамдар бар ғой. Бұл жерде Жапон қоғамы да немістердің қоғамы секілді Гитлердің кезіндегі осындай ұлтшылдық, шовинистік, сондай дертке шалдықты, милитаристік. Ол кәдімгі, былайша айтқанда, бір қазіргі салысты дейлермен, жағдаймен салыстырып айтсам айтар едім, бір әртүрлі бір әсіре радикалды діни ұйымдар болады ғой. Иә? Бірақ та бұлардың айырмашылығы ресми түрде билікте отыр бұлар. Енді бұл қоғамды тазалау үшін не істеді? Мынау Германияға қатысты 2-ші дүниежүзілік соғыстан кейінгі жүргізілген денацификация, демилитаризация, декартелизация, кем дегенде осы үшеуі Жапонияда жүргізілді. Иә? Зайбат соларды таратты. Яғни бұл не? Декартелизация жүрді. Денацификацияны қалай жүргізді? Бүкіл ұйымдардың барлығын таратып жіберді. Мынандай әртүрлі шовинистік осындай пиғылдағы, иә? Одан кейін мысалы мына жерде самурайлық жапондарды айтқан кезде біз самурайлық этика дегенді ешқашан естен шығармау керек. Дәл осы кезеңді айтатын болсақ, бұлардың соңында діни не тұрды? Синтоистік діннің негізі жатты самурайлардың этикасында. Бұларда кәдімгідей нелер болды. Діни жоралғылар дейміз ба, мысалы, ритуалдар, синтоизм. Ал американдықтар келді де соны не істеді? Жапон қоғамына өзгеріс жүргізген кезде синтоизмді бөлді. Әскерді алды да әскери саладан синтоизмді мүлдем бөліп жүрді да синтоизм одан бері қырғын өте көп өзгеріске ұшырап кетті. Мына сіз айтып, біз айтып отырған кезеңдегі синтоизм қазіргі синтоизммен мүлдем салыстыруға келмейді. Енді осы мінекей жаңағы сөздің дәлелі ғой, жаңа Сәкең өзі айтты, иә. Батыстың саяси экономикалық моделін қабылдады деді. Батыстың саяси экономикалық моделі не? Иә? Мысалы тоталитарлық жүйелерде мемлекет ең басты құндылық. Адам мемлекеттің ұлылығы жолында құрбан. Құрбан. Дұрыс па? Ал батыстық идеологияда не? Ең басты құндылық адам. Сол мемлекеттің азаматы. Адам, адамның мемлекет ұлылығы. Сол адамның бақуаты үшін қызмет ету керек. Еркіндік. Иә. Экономикалық дамудың көрсеткен басты шарты не? Ұлы идеяларға шалдыққан экономикалардың бәрі күйрейді, құлдырайды. Дұрыс па? Дұрыс. Арылу керек жалған мифтардан, иллюзиялардан, идеялардан. Өйткені ұлы идеяға шалдыққан мемлекет біз кереметпіз деген, ол бүкіл бизнесмендерге салық салады. Біздің мемлекеттің ұлылығы үшін бізге ақша төлеп тұр деп. Демек бизнес дамымайды деген сөз. Ал мынау жағдай, жапондардың 2-ші дүниежүзілік соғыстан кейін, жаңағы сол 2-ші дүниежүзілік соғыстың басталуына себеп болған жаңағы ұлтшылдық, амбициядан, ұлы мемлекетпіз деген идеологиядан арылғандығы болды. Өйткені соғыстан кейінгі Жапон ғажайыбын жасаған бұл жапондардың жаңағы философ жазушылар емес, жаңағы Юкио Мисима емес, оларды я оқыды, мақтанған шығар. Бірақ Жапон ғажайыбын жүзеге асырған оның авторлары бұл Жапон корпорациялары, Жапон бизнесмендері. Олардың барлығының шарқытау жағы соғыстан кейін басталды. Рас қой сен? Иә. Иә. Sony корпорациясы 46-шы жылы құрылған. Иә. Toyota. Иә. Toyota оған дейін болды, бірақ негізгі бизнес барлық садан басталды. 48-ші жылы Кореямен соғыс басталған кезде ақыш тендер өткізеді де, әскери джипқа тендер ұйымдастырады. Соны Land Cruiser жегі болады, Toyota корпорациясы. Бүгінгі таңда аңызға айналған автомобиль әр қазақтың арманы. Иә? Subaru, Sanyo, бүкіл Жапон корпорациялардың барлығы өзінің бизнесін соғыстан кейін американдықтардың тапсырысы бойынша, тендерлары бойынша 46-шы, 47-шы, 48-шы жылдар бастайды. Дұрыс па? Осы корпорациялар әлемге ашық болды. Мәселе осыда.
Өздері де еркін шығады. Қазір кейбір корпорациялардың қай жерде екенін де білмейсің. Жапондардың бір ерекшелігін де олар пайдалана білді. Мәселе сонда. Мәселен жаңағы біздің қазақстандықтарға айтсаң, сен осы жұмысқа кірдің, осы университетке оқытушы болдың, өмірің ақырғанда істейсің десе, біздегілер бір таңғалады. Мен ертең басқа жаққа көшуім керек, балам арқасына баруым керек, я болмаса бір кез келген оқиға болу керек, шетелге шығып кетемін, Түркияға барғым келеді деген сияқты нәрселер бізде әлі бар. Ал жапондар сонда еркін болса да, бірақ жаңағы кайзен жүйесі, сонда бір екі жүйе олар соны жаңағы Жапонның өзінің ерекшелігін жаңағы сен айтқан демократиялық еркіндікпен үйлестіре білді деп ойласақ болады. Бірақ енді бір ауызбен айтқан кезде өздерінің бойындағы мінезді қандай болса да қалыптасқан ғасырлар бойы қалыптасқан мінез бар ғой. Оны бір күнде өзгерту мүмкін емес. Бірақ соны дұрыс пайдалана білді ғой. Дұрыс пайдалана білді, иә. Иә? Дұрыс пайдалана білді. Тағы да осы ерекшеліктерді пайдалану үшін батыстық модельді қабылдаудың маңызы қаншалықты болды? Сол кезеңді алатын болсақ, енді екінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі шамамен алғанда 15-20 жыл уақыт, иә, Жапонияның қираған экономикасының әлемнің алдыңғы қатарлы экономикасы болып, тіпті кейін соңында ақштан кейінгі екінші орында тұруы. Мысалы, жоғарыда айтылған, мысалы, егер де біз протестанттық этика деген болады, иә, мына батыс елдерінде. Сол секілді мына кімдерде жапондардың да жұмыс істеу этикасы бар, иә? Ол өзіне тән азиялық. Өзіңіз айтқанда ол тоталитарлық қоғам қанша жыл болды сол тоталитарлық қоғамда отырды. Бірақ та батыс не алып келді? Либералды құндылықтарды алып келді олар. Ол тек қана мысалы білім жүйесін өзгерттік, синтоизмді бір жағына, әскерилерді бір жағына жібердік, қоя салдық дегенімен одан ештеме өзгермейді. Одан ары қарай не істеп отыр? Бұлар мына Жапониядағы саяси реформаны алып қарайтын болсақ, екінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі жүргізілген. Бұл жерде іс жүзінде қоғамның барлық саласында реформа жүргізілді. Ең соңғы төменде тұрған деңгей, егер біз білім жүйесі мектеп деп алатын болсақ, сол мектепке де әсер етті соның барлығы. Мысалы, ішкі істер министрлігі дейміз ғой біз, иә? Бізде ішкі істер министрлігі десе, құқық қорғау органдары. Иә? Ал оларда мысалы ішкі істер органдарында тіпті мынау неден полициялардан басқа бейбіт өмірдегі азаматтардың өмірін қадағалайтын кәдімгі бейбіт мекемелерді бәрі ішкі істер министрлігіне кіргізілген. Осының барлығын американдықтар ғой енді шын қалай айтсақ та бұл реформаны жүргізген американдықтар. Американдықтардың реформасы либералды идеялары былайша айтқан кезде жапондықтардың өздерінің сонда бір этикасымен моралімен үйлесті. Оны ешбір жерге апарып, басқасына салып байыта алмайсыз. Неге байса Түркия мен Грекия байып кетпеді? Иә? Трумен доктринасы бойынша қаншама миллиондаған доллар алды, технология алды. НАТО-ға мүше болды. Нелерін апарып самсатып қойды, базаларын. Бірақ төңкерістен төңкеріс, дағдарыстан дағдарыс біраз уақыттарға дейін көздерін аша алмады. Грекияда, Түркияда. Мысалы алып қарайтын болсақ. Я болмаса мысалы өзіңіз айтып отырған Солтүстік Корея мен Оңтүстік Кореяның мысалын алсаңыз, Солтүстік Кореяның бастапқы кезде Оңтүстік Кореямен салыстырғанда экономикалық даму қарқыны өте жоғары болған. Кейіннен ғана қоғам осы батыстық үлгіге, модельге ілескеннен кейін барып, Оңтүстік Корея қазіргі Оңтүстік Корея болып отыр. Бұл жерде мына орысша айтқан кезде мен қазақшасын дәл сіздерге аударып бере алмаймын. Наука ёмкая отрасль дейді Сапарбай аға мысалы. Сондай бар, иә? Олар кімнің қолында? Американдықтың, батыс елдерінің, жапондардың, мысалы, Оңтүстік Корея сияқты осындай санаулы ғана мемлекеттердің қолында. Ал оған жету үшін не істеу керек? Міне осындай белгілі бір озық алдыңғы қатарлы үлгі болатындай жүйені 100% болмаса да соны алып көшіру керек. Басты алдыңғы шарт, дамудың алдыңғы шарты не болып тұр сонда? Көшіруден ұялмау керек. Менің пікірімше ол американдықтардың, тағы да қайталап айтамын, экономикадағы, саяси саладағы либералды құндылықтарды алып кеп, Жапонияға салып, онымен қоймай, жапондардың мына өздерінің жұмыс істеудегі дейміз ба, жалпы өмірге көзқарасына байланысты моральды, этикалық құндылықтарын ұштаса білуінде. Қысқасы, әр ұлттың өзінің бөлек дербес менталитеті болуы мүмкін, өзінің мінезі болуы мүмкін. Бірақ дамудың алдыңғы шарты бұл ашық бәсекемен, ашық қоғам, демократиялық қоғам. Өте дұрыс, мен қосар едім жеке мүдде. Демек азаматтың құны қоғамдағы. Азаматтың құны. Ол адам азамат мемлекеттің ұлылығы жолындағы құрбан болмау керек. Азамат сол мемлекеттің өзі үшін құнды. Иә, өте дұрыс. Құнды, бағалы бірлік болу керек. Ерікті қоғамда адамда не болады?
өзінің жеке пікірі болады. Ол соны қорықпай еш жерде айта алады. Иә? Ал тоталитарлы, еріксіз осында қоғам орнатып қойған жерде оларда ешқандай пікір болмайды. Пікір кімдікі? Көсемдікі. Сіз оны каудильо деп айтыңыз, вождь народов деп айтыңыз, одан ештеңе өзгермейді. Партия, я болмаса бір көсемнің айтқанымен соның арқына көніп бүкіл қоғам жүреді. Оларда не жоқ? Пікір болса да сен айта алмайсың. Олай болса, парасат майданына келіп пікір салысқандарыңызға рахмет. Хабарымыз осымен тәмәм. Ал соңында дәстүрлі цитата, оны айтқан Жапонның атақты жазушысы соғыстан кейін гуманизм идеяларына келген әдебиетке Жапон халқының ұлылығы емес, жалпы адамзаттық гуманизм тұрғысында шығармашылық еткен Нобель сыйлығының лауреаты Кендзебура Ое. Ол айтады, Токионы оқырмандарды лепіртіп, тұтынушының талабын қанағаттандыруға ғана арналған романдар жалмап барады. Менің жазушы ретіндегі мақсатым осыған қарсы тұратын туындылар жазу. Сау болыңыздар.